Жылой ауданы Құлсары қаласының халқы ауыз суға мұқтаж. Бұл өзекті мәселе бірнеше жылдан бері шешімін таппай келеді. Аудан басшылары да бұл проблеманы көтеріп, Қазтрансойл акционерлік қоғамына хат жолдап, келіссөздер жүргізді. Осы түйткілді шешу мақсатында ауданды сумен қамтып отырған Қазтрансойл акционерлік қоғамы магистральдық су ағызғысы серіктестігі өкілдері өңірге іссапармен келді. Сапармен келген компания өкілдері алдымен Жылой ауданы басшыларымен жүздесті. Ротан партиясының мәжіліс залында өткен басқосуға жергілікті атқарушы орган халық қалаулары жауапты мекеме өкілдері қатысты. Қазір қала тұрғындары күніне 11 мың кубқа жуық суды тұтынып отыр. Бірақ мұның өзі халық сұранысын өтемейді. 60 мың адамды бүсірсенде, тек летний периодқа көйткеннің өзінде автоматически 11 мың суд атчығып, оны нешетайы малды, нешетайы бүткіл мойкыларды, нешетайы манағы бүткіл банкет, потребляемый кілен кәсіпкерлік нысандарды. А манағы қандай, дұрыс айтып отырсыз, қысқы мезгілде, қыстың алты айында біз вообще суды дейтін азайт дейміз, ертең автоматически сентябрь бола ма, дейтін қысқа түсірейміз, сосын не бола ма, ноябрь бола ма, 6 мыңға түсірейміз, декабрь болғанда 5 мың жарымға түсірейміз. Құлсары қаласының тұрғындары суды белгіленген уақытта ғана тұтынады. Алайда шаһардағы су құбырлары мұндай жүйеге сәйкестендіріліп жасалмаған. Жиында Жылой су жауапкершілігі шектеулі серіктестігі басшысы осы мәселені ашып айтты. Сағатпен беруге не придусым отыр? Ана кольцевой. Понимаете? Мен жақтан айдағанда мен линиям түгіл бару керек. Бәрі бір-біріне соғады. Чтоб қыста қатпау үшін солай жасалған нәрсе. Енді сағатпен берген кесірмен қазір екінші ауыл, айта берейін, шеткі ауылдарымыз сусыз отыр. И плюс многоэтажный дома, пятый этаж сусыз отыр. Почему? Потому что у нас недоходно, су жетпейді. Біздің сізге беріп отырса, қазір 5 литр су бересің, біздің халыққа бересің. Это тоже нереально. Болмайды ол. Қазтрансойл акционерлік қоғамы магистральдық су ағызғысы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өкілдерінің сөзінше, өңірге берілетін су көлемін ұлғайту оңай шешілетін мәселе емес. Яғни ол үшін барлығын зерделеп, арнайы комиссия құру қажет, дейді мекеме директоры. Ту воду, которую запрашивает Жылой су, мы даем в полной мере. Жылой су сұрап отырған су көлемін біз толық мөлшерде беріп жатырмыз. Мамыр айынан бері бізге жолданған 9 хат біздің тарапымыздан шешімін тапты. Біз бүгінгі күні 10600 куб су беріп отырмыз. Ендігі Құлсары қаласына қандай мақсатта судың жетіспейтіндігін комиссиямен анықтайтын боламыз. Жиын соңында жергілікті билік өкілдерімен магистральдық су ағызғысы серіктестігі мамандарынан тұратын арнайы комиссия құрылды. Бұл жұмыс тобы енді бірнеше күн бойы Жылой су серіктестігінің су беру жүйесін, өңірдегі су станцияларының жұмысын бақыламақ. Индира Мерекенқызы, Жанат Молдашева, Қуандық Қанатбаев, жаңалықтар қызметі үшін Жылой ауданынан.